саламатсыздар ма құрметті әріптестер. Бүгінгі көретін тағырымыз бұл функция, процедура және рекурсия. Функция немесе процедура не үшін қажет? Мысалы, мына кодты қарайтын болсақ, бұл жерде факториалды есептейтін код, бұл жерде егер де программамызда бірнеше рет қайталап қолданатын болсақ, онда оны қайта-қайта жазып отырудың қажеті жоқ. Оны жеке функция ретінде бір жерге сақтап қойып, немесе жариялап қойып, соны функцияның есімін ғана шақырсақ жеткілікті. Ол бір. Екіншіден, егер де бізде функция қолданбай жазатын болсақ, бірнеше рет қайталап, мысалы, бір жерінде өзгеріс енгізетін болсақ, факториал мына кодымызда бір жерінде қандайдыр бір санын өзгертетін болсақ, онда біз неше рет қайталап жазған болсақ, соның бәрін де өзгертіп отыру керек болады. Ол уақыт алады. Соның орнына егер де біз функция ретінде бір жерге сақтап қойып, жариялап қойған болсақ, егер өзгертетін болсақ, тек сол функцияның өзінің ішінде өзгеріс жасаймыз, сонда барлығына ол әсер етеді. Қай неше рет қолданған болсақ, соның бәрінде өзгеріп жатады. Сондай кезде функция етіп, былай жеке сақтап қойғанымыз мақұл болады. Параметрсіз процедура, параметрлі процедура дегеніміз не? Жалпы процедура деген не? Процедура дегені ол егер де функцияда return істетілмесе, онда оны процедура деп атаймыз. Ал егер де return істетілсе, ол функция. Бұл нәрсе негізінде жалпы Python-да жоқ, бірақ 10 сынып оқулығымызда бұл терминде істетілген процедура деп сөйтіп функцияны осылай екіге бөлген. Яғни процедурада return жоқ. Ал егер return істетін болсақ, оны функция деп атаймыз. Міне жаңағы келтірілген мысалды, факториал санды жеке осылай функция ретінде сақтап жазып қойсақ болады. Функцияны жазатын кезде, есім беретін кезде, мына def деген сөзді істету керек. Def, сосын функцияға есім береміз. Кез келген есімді беруге болады. Кейбір сөздерді біз есім ретінде бере алмаймыз. Ол қандай сөздер? Мысалы, print сөзі міне алғашқыдан ол резервте тұрған сөздер. Бұл print сөзі ол экранға шығару үшін істетіледі. Сондықтан бұл бұндай сөздерді қолдана алмаймыз мына жерге. Функцияны аты қылып қолдана алмаймыз. Өйткені бірнеше осындай осы сияқты сөздер Python-да компиляторда алдын ала резервте тұрған сөздер болып есептеледі. Содан тысқары басқа сөздердің бәрін сете аламыз. Мысалы, int сете алмаймыз, мына жерге int деп қоя алмаймыз, себебі int деген ол басқа мағынаны білдіреді, ол бүтін сандар типі. Немесе for цикл, мына for деген ол цикл ғой. Осы for деп қойсам ше, ол кезде менде компиляторда жүргізген кезімде қате етіп көрсетеді. Жарайды, функцияны шақырған кезде функцияның есімін жазамыз. Сонда функция жұмыс жасап бастайды. Параметрлі дегенімізде, ол жерде ішінде параметр болады. Мысалы, аргументі, міне негізгі жұмыс жасайтын жеріміз мына жерден басталады программада. Осы жерде қолданушыдан сан енгізуді сұрап жатыр. Санды енгізеді. Оны типін жазамыз, int. Сосын айнымалыға сақтаймыз, n қолып сақтаймыз. Сосын функцияны шақырып, осы функцияға n-ді береміз. Сонда ол функция сол санды қабылдайды. Сөйтіп ары қарата соның факториалын есептеп береді. Нәтижеде мына жерде экранға шығарады. Енді функцияда print-тің орнына біз return қолданамыз. Мына жерде байқаған болсаңыз, процедурада print қолданған едік, return жоқ. Ал функцияда соның орнына print қолданбай, оның орнына return жазамыз. Яғни ол return негізгі жұмыс жасап отқан жерімізге қайтарып береді. Ол жерде экранға шығарамыз. Дәл жаңағыдай параметрлі міне негізгі жұмыс жасайтын жерімізде қолданушыдан сан енгізуді сұраймыз. Сосын ол санды функцияға беріп жатамыз аргумент ретінде. Функция не қайтарса, мына return арқылы қайтарады. Соны экранға шығарамыз print арқылы. Жұмыс жасатып көрейік. Көшіремін. Python-ға кіремін. Мына жерге тастаймын. F5-ті басам. Алғашқыда маған мына программаға есім беруді, сақтауды сұрайды. Есім беремін. 111 дейін мысалы. Міне факториал сан енгізу сұрапты. 5 енгізсем 320.
дұрыс есептеп тұр ма? 5, бірден бастап 5-ке дейін сандардың көбейтіндісі 120-ға тең. Енді сіздер сұрау мүмкін, не үшін мынандай қылып бір қатарға жазып жібердіңіз? Python'ın жақсы жері, мен бұлай жазғанымен Python компилятор оны жөндеп, рет-ретімен жөндеп, дұрыстап жазып қояды. Тексеріп көрейік, мен мына 111 пай деп сақтадым. Енді осыны ашып көрейік. Шынымен де дұрыстап қойды ма? Бұжды 11. Ашсақ, не дұрыстап қой. Жарайды. Ары қарата жалғастырамыз. Келесі тақырып рекурсия. Рекурсия деген не? Рекурсия бұл өзін өзін шақырушы функция немесе процедура. Ол математикадағы индукция әдісімен өте ұқсас. Барлық есептер рекурсия жолымен істеле бермейді. Тек қана индукция әдісі қолданылатын есептер ғана рекурсия арқылы шығаруға болады. Мысалы, факториал есебімізді рекурсия арқылы шығаруға болады, өйткені ол жерде индукция әдісі істетіледі. Біріншіден мынандай сұрақ пайда болады. Егер де біз процедура немесе функция арқылы есепті шығарып жатсақ, шығарылып жатса, онда бізге рекурсияның не қажеті бар деген сұрақ пайда болады. Егер рекурсиямен шығарылатын есеп болса, яғни индукция әдісі қолданылатын есеп болса, рекурсиямен шығарған жөн болады ол есепті. Неге? Өйткені рекурсия басқа мына өзінің конкуренттеріне қарағанда жылдамырақ жұмыс жасайды уақыт жағынан. Яғни уақыт жағынан мына рекурсия емес функцияларымыз ұттырып қояды уақыт жағынан. Оны қай жерде сезуге болады оның жылдамдығын? Егер де біз олимпиада есептерін жасап жатқанда, тапсырып жатқанда, ол жерде уақытқа шектеу беріп қояды. Көбіне 2 секунд немесе 1 секунд кейбір есептерге беріп қояды. Сол кезде біз есепті егер де мынандай циклмен жұмыс жасап тапсырсақ, ол көбіне 1 секундтан өтіп кетіп жатады, асып кетіп жатады. Егер есебімізде 1 секунд уақыт берген болса, сол 1 секундқа уақыттың ішіне сыймай жатады цикл жасаған жерлерімізде. Егер цикл жасамасақ, сол 1 секундтың ішіне сыяды. Дәлелденген нәрсе ол. Мына бір жұмыс, мынандай қылып рекурсиямен жұмыс жасасақ, көбіне уақыт жағынан ұтып кетеміз. Сонда толық балды аламыз олимпиададағы. Яғни бір есепке 10 қадаммен, 10 балмен бөліп 100 балл беретін болса, сонда мына рекурсиямен істелген есеп ол толық 100 балл алып кету шансы көбірек болады. Ал мына жерде мына бір циклды жасағанымыз үшін, қолданғанымыз үшін ол 1 секундтан асып кетіп жатады. Сондықтан біз толық 100 балдың өзін ала алмай қаламыз көп жағдайда. Сол кезде рекурсия керек болады. Жарайды, рекурсияны жұмыс жасатып көрейік, қалай жұмыс жасайтынын көрейік. Екі, мысалы, міне, жұмыс жасап тұр. Мысалы, 4 теңізсем, 24 болады екен. Мынандай бір қатармен жазуға болмайды негізінде. Ал маған қазір бұл компилятор жөндеп дұрыстап жазып қойды. 222.py деп сақтаған жерімде ашып көремін, тексеріп, шынымен де жөндеп қойды ма? Екі жиырма екі пай дегенді ашып көремін. Міне қарап отырсаңыздар, мына жерде дұрыстап маған рет-ретімен жазып дұрыстап қойды. Жарайды, ары қарата жалғастырайық. Енді мынандай тапсырмалар берілген. Екі сан беріледі. Бірінші саннан бастап екінші санға дейін аралығында сандардың қосындысын табатын программа құрыңыз. Мысалы, міне бірінші саным, екінші саным 10 деп енгізсем, сол аралығында сандардың бәрінің қосындысы 55-ке тең екен. Осыған программа жазу керек. Процедурада, функцияда және рекурсияда жазу керек. Қалай жазылады? Міне, процедурада бағана көргеніміздей return жасалмайды. Процедура дегенде функцияның ішінде өзі экранға нәтижесін шығара салады. Айырмашылығы сол. Ал функцияда нәтижені return арқылы қайтарады негізгі жұмыс жасап жатқан жерімізге. Сөйтіп, сол жерде біз экранға шығарамыз. Мына жерде негізгі жұмыс жасап жатқан жерімізде тек қана функцияның есімін шақырдық. Ол бізге
барлыгын баштан аяк жумуш жасап экранга чыгарып берет. Бул жерде не болуп жатыр? Мине биринчи станды сурайбыз, колдонуучудан енгизүүдө, кийин экинчи станды сурайбыз, сосын циклга коебуз. Кишисин биринчи коебуз, экөөнүн арасында кайсы киши экенин билмейбиз, кол себеби колдонуучу биринчи үлкөн санды енгизип, экинчи киши санды енгизүү мүмкүн кой. Сонун үчүн мен мына жерге минимум деп койдум. Экөөнүн аралыгында кайсы минимум болсо, содан баштап максимумга чейинки сандарды, үлкөн санды, мына экөөнүн арасында кайсы үлкөн болсо, соган чейинки санды кошуп чыгат мына жерде. Әр бір элементтің сол аралығында сандарды нәтиже дегенге қосып шығады. Нәтиже деген айнымалы, алғашқыда ол 0, соның бәрін қосады, қосады, мына цикл аяқталғасын, соны экранға шығарады. Ал мына функцияда дәл сондай, ол да қосып шығады да, бірақ нәтижесін қайтарады қолданып жатқан жерімізге, негізгі жерімізге. Негізгі жер мына болып есептеледі. Бұл жерде бірінші қолданушыдан екі санды енгізуді сұраймыз, сөйтіп экранға шығарамыз нәтижені. Мына функциядан қайтқан нәтижені шығарамыз. Функцияға жаңа екі санды беріп жібереміз. Ол жұмысын жасайды да, сөйтіп шыққан нәтижені бізге қайтарып береді, сөйтіп біз оны экранға шығарамыз. Бұны да тексеріп көрейік жұмыс жасатып. Мысалы, мына біреуін тексеріп көрейік. Көшірем. Мына жаққа тастайын. Сақтауды сұрайды алғашқыда. 333 деп сақтаймын. Міне, екі санды енгізуді сұрап тұр. Мысалы, бірден бастап 10-ға дейінгі сандардың қосындысы 55 мен дұрыс шығып тұр. Ал мынау дұрыстап сақталды ма? Мынандай қып жазуға болмайды ғой. Қазір тексеріп көрем. 333 деп. Егер де дұрыстап сақталмағанда, ол жұмыс жасамаушы еді. Ал бұл жерде ол дұрыстап жазылып тұр міне. Компилятордың көмегімен осы Python компилятордың ол автомат түрінде бәрі жөнделіп дұрыстап рет ретімен жазылып тұр. Жарайды, ары қарата жалғастырайық. Келесі рекурсиямен қалай шығарылады? Рекурсияда бағанағы айтқанымдай цикл қолданылмайды. Міне циклсіз қалай шығаруға болады? Бірінші екі санды кішісін x-ке сақтағанмын. Міне min деген кіртілген функция арқылы, сосын үлкенін мына y-ге сақтадым. Сөйтіп ол өзін өзін шақырушы функция дедік бағана рекурсия, міне өзін шақырады, бірге кішейтеді, бірге азайтады да өзін қайтадан шақырады, өзіне береді осы сандарды қайтадан қайтарып. Қашан тоқтайды? Егер x y-ге тең болып қалған кезде тоқтайды да нәтижеге соңғы санын қосады, қалып кеткен санын, сөйтіп қайтарады. Міне return-ден қайтару, ең соңында қайтарады нәтижені. Сонда қайтқан кезде мына жерде экранда соны шығарады. Мынаны жұмыс жасатып көрейік. Қалай жұмыс жасап жатқанын көреміз. Көшіремін. Мына жерге тастаймын. F5-ті басамын. Жаңа 333 болмаса, ендігісі 404. Міне екі сан енгізуді сұрап тұр, бірден 10-ға дейінгісін енгізген кезде 55 шығарып тұр. Міне маған 55 шығарып тұр, дұрыс екен. Және тексеріп көретін 444 точка пай деп сақтағанбыз ғой. Соны тексеріп көрейін, жөн деп жазып қойған болады қазір, қарасаңыздар. 444 точка пайды тексерсем, міне маған ретретімен жөн деп жазып қойды Python. Ары қарата жалғастырамыз. Екінші тапсырма. Енді бір өлшемді жиындарды қолдануды үйренеміз. Бір өлшемді жиынды мен функцияға беремін, сөйтіп ол жерде ары қарата ол жұмысын жасайды. Қандай нәрсе жасайды? Яғни бір өлшемді жиынды берген кезде ол элементтер қосындысын маған экранға шығарады. Яғни мысал ретінде мынандай бір өлшемді жиын болсын, соны сумма деген бағанағы функцияға беремін. Беріп жіберемін осы бір өлшемді жиынды, сөйтіп соның элементтерін қосады, міне қосып шығады экранға 18, нәтиже тең 18 деп шығару керек. Мына шынымен де 18-ге тең ба, тексеріп көрейік. Міне 1 қосу 5, 6, 9-а қосамыз 15, 18 екен. Міне осылай шығарып беру керек. Осыған процедура және функция арқылы программалар жазып көрсету керекпіз. Қалай шашылады? Яғни мына жерде көріп тұрғаныңыздай def сумма деп бағанағы функцияны жаздым, ол бір өлшемді массивті қабылдап алады, сөйтіп соның
бір өлшемді массивтің ішінде мына цикл арқылы элементтерін қосып шығады суммаға. Сумма алғашқыда 0-ге тең барлық элементтерін қосады. Сөйтіп принт арқылы экранға шығарады. Бір өлшемді жиымыз мынандай сандарға жарияланған бар болып, сөйтіп соларды мына бір өлшемді жиымды беріп жібереміз суммаға, ол қабылдап бағанағыдай шығарады. Функцияда айырмашылығы мына принттің орнына return жазамын. Міне, функцияда return жазылған. Ол қайтарады. Мына алғашқы жұмыс жасап жатқан жерімізге, жұмыс жасап жатқан жер мынау болып есептеледі. Мына алады, мына жерде жарияладық. Сөйтіп print деп экранға шығардық мына функциядан келген нәтижені. Мына сумма деген функциядан нәтиже мынау болып келеді, соны экранға шығарды. Жұмыс жасатып көрейік. Мынаны жасатып көрейік. Новый функция. Осы жерге тастаймын. F5-ті басамын. Бұны 555 деп сақтайық келесісін. Міне, 18 екен. Шығып тұр 18 нәтижесі. Яғни жаңа тексеріп көргеніміздей, мына сандардың қосындысы 18-ге тең. Жарайды, жалғастырамыз ары қарата. Келесі үшінші тапсырма. Енді екі өлшемді жиымды функцияға қалай береміз? Беріп жіберген кезде қосындысын табу керек. Матрица 2x. Соны беріп жібереміз функцияға. Сөйтіп нәтижеде мынандай шығу керек. Мыналардың қосындысы шынымен де 18-ге тең. Осыған процедура және функция жасау керек. Процедурада жаңа бағана айтқанымдай return істетілмейді. Міне оның орнына print жасаймыз. Сонда мына жерде екі өлшемді жиын, мына жерден жұмыс басталады. Екі өлшемді жиынға алдын ала сандар беріп қойдымыз. Сосын оны функцияға береміз. Аргумент ретінде ол қабылдап алады параметрді. Жаңа берген жиынымызды, екі өлшемді жиынымызды қабылдап алады. Сосын бірінші цикл ол қатарлар санын есептейді, екінші цикл элементтер санын есептейді сол қатардағы. Бәрін қосып барады. Сол аяқталғасын барлық нәрсені экранға шығарамыз. Мына суммаға қосып барады. Сумма алғашқыда 0-ге тең, барлық элементтен қосып экранға шығарады. Ал функцияда дәл сол нәрсені істейді, қосып барады мына суммаға, экранға шығармайды тағы, бірақ оның орнына return менен қайтарады артқа. Сонда мына жерден ол қайтып келеді де, сөйтіп мына жерде print деген жасау керекпіз. Print экранға шығарады. Тексеріп көрейік бұны. Қалай жұмыс жасайды? Мына екіншісін көрейін. Мен мына сандардың орнына мынаны тастаймын. Сөйтіп басқан кезде міне 18 шығып тұр. 555 болып сақталған. Тексеріп көрейін мына 555 жөнделіп сақталды ма? Жөнделіп сақталмады ма? Жөнделмей сақталғанда ол әрине қате деп шығару керек еді. Міне дұрыстап жазылып тұр бәрі. Экранға дұрыс шығарып тұр. Яғни 18 шығарып тұр. Дұрыс. Ары қарата жалғастырайық. Пайдаланылған әдебиеттер. Біз мына 10 сынып оқулық жаратылыстану математикалық бағытындағы кітаптан қарадық. Мына беттер 61-ші 74-ші беттер. Сосын осы авторлардың жазған кітабы 9 сынып оқулық Алматы кітап баспасы. Мына бір беттердегі жиымдар туралы тақырыптарды қарадық. Мынау бір өлшемді жиым, екі өлшемді жиымдарды қарадық. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Қош сау болыңыздар.